мына пластырь бар ғой, пластырды күшті әсер етеді жөтелге ше. Осы пластырды прямо ана көкірегін жабыстырып қойсаң, алдында немерем ауырған кезде осыдан мамай ауыз жаппай жөтеліп жатқан балам вообще бір жөтелген жоқ түнде деп айтты да, ана күшті екен пластырь деп ше. Еще мен айтатынмын, енді күйдіріп тастамай ма деп қорқыватырмын, сөйтсем жоқ мама, мен оны вообще 2 күн ба сондай тұрған, ешқандай қызару ештеңе болған жоқ. Бірақ прямо ана жөтеліне прямо жақсы болды ше. Ол еще анандай жұлып тастайды да, ұйықтап жатқан кезде жабыстырады екен да. Көрмеу керек ананы ше. Ұйықтап жатқан кезде технично жабыстырып қояды.